Баршаларыңызға сәлем. Бүгін өте дәмді болып шығатын, оңай жасалатын мандариновый пирог дайындап үйренеміз. Ол үшін ыдысымызға 50 грамм жұмсақ май, 100 грамм қант, 2 шай қасық ванильный сахар салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Оның үстіне 3 жұмыртқамызды салып, тағы да барлығын жақсылап араластырамыз. Мен бұл жерде 2 порцияға жасадым, сондықтан менде ингредиенттер көп болып тұр. Барлығын миксердің көмегімен араластырып аламыз. Одан кейін оның үстіне 100 мл сүт құямыз. Тағы да араластырамыз. Одан кейін бөлек ыдыста 300 грамм ұн мен 2 шай қасық разрыхлителді араластырып аламыз. Одан кейін бөліктермен массамызға салып, миксердің көмегімен араластырамыз. Бізге 6 немесе 8 штук мандарин керек болады. Қабықтарын ашып, 2 бөлікке бөліп аламыз. Мандариннің тәттісін қолдану керек болады, себебі ащы болса, пирогтың да дәмі ащы болып тұрады. Тестамыз дайын болды, енді формаға құямыз. Форманың ішіне пергамент қағазын төсейміз, оның үстіне қант себеміз, одан кейін мандаринімізді осылай видеодағыдай салып шығамыз. Енді тестамызды құйып, барлығын жақсылап тегістейміз. Одан кейін 180 градуста қызып тұрған пеште 40-45 минутқа пісіріп аламыз. Ол сіздің пешіңізге байланысты. Дайын болғанын зубочистканың көмегімен тексеріп, салып көруге болады. Егер зубочисткаңыз құрғақ болса, онда пісті деген сөз. Пісіріп алғаннан кейін пештен алып, комнатный температурада суытып аламыз. Одан кейін формадан алып, пергаментімізді алып, ыдысымызға салып, үстіне сахарная пудра сепсеңіздер болады. Столдың үстінде өте әдемі көрінеді, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіз, тіркелуді ұмытпаңыз.